мысалы бастапқыда сондай ой болып еді деген сұрақ. Алғашында біз iTunes жобасын бастағанда мен ондай менде ондай ой болған жоқ. Бірақ сол жігіт Алматыға келгенде мен таң қалдырды. Ең бірінші сөзі жатталған қазақ тілінде жатталған сөзі ол қанағаттандыра алмағандықтарыңыздан болды. Мен соған таң қалдым. Но не деген керемет бала, ешқандай акцентсіз көп деген қазақ та айта алмайтын сөзін айтып отыр. Сайрап. Одан кейін біз сонымен араласып, сөйлесіп, қарасам жақсы жігіт, өзінің жүрегі үлкен, ақ көңіл, біздің қарапайым қазақтың баласы сияқты, бірақ итальянның паспортымен. Қазақша үйрену, қазақ тілін үйрену қабілеті өте жоғары екен. Содан мен ойладым, жақсы, егер сен осы жерде жұлдыз болсаң, және сен ағылшын, итальян болып, әйтеуір басқа елдің азаматы болып, иностранец, осы жерге келіп қазақша сөйлеп, оны насихаттап, орыс тілді азаматтар, қазақтар болсын, орыстар болсын, татар, ұйғыр, олар саған қарап, еліктей басады. Яғни қазақтың, қазақ тілінің деңгейі және оның актуальность бар, соның заманауи қолданысы көтеріледі, котировкасы көтеріледі. Сондықтан мен осындай ставка жасадым осы жігітке. Бұл енді қызықты. Және біздің ұлтжанды жігіттерге, қыздарға ол рухты көтеретін бір құрал ретінде мен ойладым. Енді адамдық құрал деп айтпаймыз, бірақ енді жоба ретінде ол құрал. Сондықтан мен осындай ойға келдім және оны іске асыруға бар күшімді салдым. Өзіңіз үйреттіңіз бе қазақ тілін? Әрине, 4 ай менің үйімде тұрды. Енді мен әжем тек қана қазақша сөйлейді. Және қызық болды. Мен бір шаруамен кетсем, олар үйде қалған. Біреуі ағылшынша, екіншісі қазақша. Бірін бірі үйретіп жатыр екен дейсіз. Бірақ менің методикам келесі болды. Мен былай бастадым. Мысалы, let's go to drink tea. Енді оның қазақшасы жүр шәшік. Жүр шәшік. Мен бүкіл сөйлемді бермей, мен тек қана бір сөзді ауыстырдым қазақшаға. Енді белгілі болды, бұның қандай қызығушылықтары бар. Осы жерде ол шынымен де мен деп өзі туралы сөйлеп жатыр. Болмасам қандай сұрақ болмасын, ол сұрақты сіз деп басқа адам туралы айтып жатыр. Өзі туралы айтып отқан жоқ. Бірақ бағана тағы бір ашылған жері ол өзінің шынымен де қызығушылығы бар, компьютер, сонда сол YouTube туралы, ВКонтакте туралы, ол кезде де шынымен өзі ашық жарқын әңгіме айтып берген еді. Содан кейін ол басына сақтап алды. Шай ішу, яғни to drink tea. Сөйтіп, басқа да, let's go ұйықтайық, let's go далаға шығайық, let's go футбол ойнайық, сондай. You should speak қазақша деп, you should speak қазақша. Жалғасып кетті дейсіз, бәрекелді. Ендеше осы орайда сізге бір тапсырма берсек. Енді қазақ тілі дегенде, қазақ тілінің жолында күреске шығып жатқан Мұхтар Шаханов ағамыз бірінші еске келсе, қазақ ғаламторында Сон Паскаль екеуіңіздің бейнесі есімізде шығады. Егер қазір біз сізге алдыңызға диктант, бір диктант, қате жазылған диктантты қойсақ, сіз сол қате жазылған диктанттың қателерін тауып бізге түсіріп беруіңіз керек. Дайынсыз ғой? Дайынмын, дайын. Ендеше екінші тапсырма басталды, қошемет деп қояйық балалар. Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты ақын Марфуға Айтқожина жайлы арнайы жоба. Небір сәтті өлеңдерді сол сәтсіз күндер алып келеді. Жыр Аққуа Қазақстан ұлттық арнасында бүгін. Бақыт деген атақ мәнсәп бол шегер. Қазақстан ұлттық арнасында ақын Маралтай Райымбекұлының жыр кеші. Табанымда топырағын күйдіріп
Alpıs ekı tamırımda idirip, sol bayağı alkam salkam kalpımda. Men keldim oy, aynalayın ildik. Assalamu aleykum Astana. Абайдын сөз өнери мен билимге кумарлыгынын ерте оянууна себепкер негизги тулга әжесі Зере әжесі халык қазынасынан нәр беріп бойына ізгілік шуағын сепкен білімге итермелеген ұлы ұстазы тәлімгер анасы дұрыс. Ал қателердің барлығын таптым деп ойлайсыз ба? Қазір абай балалар айтып қойды жоқ деп. Білімге құмарлығының ерте оянуына себепкер негізгі тұлға әжесі Зере әжесі халық қазынасынан нәр беріп бойына ізгілік шуағын сепкен білімге итермелеген ұлы ұстазы тәлімгер анасы. Бәрекелді, бәрін дәл таптыңыз. Қош келдіңіз байырғы балалар. Қиын болған жоқ па? Жоқ. Енді кейгізде түсінбейсің несін жазуын, өйткені егер. Бірақ мен қазақ тілінде 28 балл, ЕНТ-ден және 5 баға. Бәрекелді. Ақтап шықтыңыз. Гитараның сөзі жалпы қызық екен. Бұны қалай кім үйретті сізге ойнауға? Менің ағам 8-ші класта. Осы кішкентай гитарамен? Жоқ, кішкентай емес, ол үлкен гитара сияқты, бірақ ол оның формасы сондай. Ол негізі бұл гитара емес, ол гиталеле. Гиталеле. Есте сақтайтын боламыз. Бәрекелді, ендеше Әнуар Нұрпейісов сыр сұхбатта тұңғыш рет ән орындайды. Тыңдап көрейік балалар. Бір қыз бар маралдыда қорланғайын. Табиғат берген екен күн мен айын. Морапқа ізде арманым көп не қылайын. Арман қос не қорлан екеуі туған екен бір анадан екеуі көп рахмет сізге Әнуар. Өкінішке орай хабарымыз аяқталуға жақын қалды. Әдемі бір сұхбаттың әдемі соңы болсын. Көптеген сұрақтар қойылды, тапсырмаларды бердік. Сол сұрақтардың ішінен ерекше сұрақ қойған балаға мына кітапты, Абай деген кітапты өз қолтаңбаңызбен сол балаға сыйласаңыз. Маған сыйлық десең жақсы. Так. Менің ең басты өмірдегі кредо ол егер сіз қалаған және сүйген жұмыспен айналыссаңыз, бірде бір күн жұмыс істемейсіз. Тек қана осы өмірді ұнатасыз. Сондықтан мен сізге осы сұрақ үшін ол яғни ең сүйікті жоба туралы сұраған сұрақ үшін мен сізге осы кітапты сыйға ұсынайын деп. Қолтаңбаңызды қойып беріңіз. Есімің кім болады? Әйгерім. Әйгерім ортаға шыға ғой, біз қошемет деп қояйық.
Kanday edeyim, Abay kitabını ayırma alıp atırım. Şın jürekten tek bakıt pen mahabat tilim sizge niyetpen Anwar Nurpeyisov. Bärekelde. Anwar xabarımızdın en kızıktı jäne de en soñğı dästürü. Aktyorluk kabiliyetimizde tek seriyemizde basında aytıp kaldık, sonun sati tüşüp tur. Mına aldığınızda turgan smayl ekenin jaksı biletin şığarsız. Kazır osı smayliklerden işinen sizdin sır sıhbattan alğan köngül küyüñizge say biriun tañdap öz jüzüñizben smayliktin jüzün kaytalap beruiñiz kerek kameraga. Dayınsız ba? Dayın. Bärekelde, koşemet dep koyayık. Jaksın ol. Bere geldi. Ben kürgende gözüm körünbeydi sonuçta. Ben osını. Bugün de bizim kepkerimiz öte karapayım kişipeyli adam. Özünün jas auditoriyaga kürmetpen, izzetpen, karapayımdıkpen karap jawap berip otırdı. Күлкісі керемейді деген шылменде соңында бейінделіп аудиториямен ортақ тіл тапқандықтан ол жа көзі көрінбесе деді, бірақ күлкісі көрініп, ішіндегі ақ жүрегін көрсетіп, өзінің ойы терең, ойы бар, бойы бар, сегіз қырлы, сондай қазақтың аты бар, заты бар, жігіт екенін көрсете алды деп ойлаймын. Әнуар Нұрпейісов кім? Білімді, жан-жақты, өнерлі, жаңашыл жас. Ғаламтор кеңістігін елімізді танытуға пайдалануға болады деп есептейді. Сондықтан ол шексіз ақпарат кеңістігі ғаламторда әсіресе жастарды қызықтыратын түрлі жобаларды жүзеге асырып келеді. Әнуар, хабарымызға келгеніңіз үшін көп рахмет сізге. Балалардың қошеметтерінен, көздерінен көріп отырсыз, сұхбатымыз сәтті шыққан сияқты. Жалпы өз басым, сіздің жобаларды интернеттен көрген кезде ең бірінші ойым осындай талапты азаматтардың болған жақсы ғой. Өйткені мысалы қазақ тілінің үйренудің немесе қазақ тілін қоғамға ұсынудың жаңа форманы тапқаныңыз үшін де сізге көптен-көп бір рахмет. Бірақ тілек тілеймін. Талабыңызға нұр жаусын. Ешқашан да бастамаларыңыз таусылмасын. Үстіп елімізге еңбек ете беріп, нағыз азамат атануыңызға тілектеспін. Және де хабарға келгеніңізге сізге көп рахмет. Соңғы өтініш, балалар қасыңызға келіп, суретке түсіп, қол таңбаңызды алса. Балалар ортаға шығады. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз нағыз бүгінгі күннің қаһарманы, ол тынымсыз ізденіс пен